Таң қаласың. Кез келген адам қанша қойы бар екенін жатқа біледі. Бірақ қанша досы бар екенін айта алмайды. Сонда достық бағасы қанша? Тәуірлер тәуір кісі тойына шақырусыз да бара береді. Мен өмір сүру үшін жеймін. Ал басқалар жеу үшін өмір сүреді. Өнерден жақсы, білімнен үлкен, ұяттан сұлу нәрсе, қызғаншақтықтан асқан дұшпан жоқ. Иә, мен олардан ақылдырақпын. Өйткені өзімнің ештеңе білмейтінімді білемін. Ал олар білмесе де бәрін білеміз деп ойлайды. Ой қуу дегеніміз өлімге дайындалу. Егер сендер дауыс беру арқылы бәрін шешуге болады деп ойласаңдар, онда Афинаның бар иттері атқайналсын деп дауыс беріп көріңдер. Мен сені көруім үшін сөйлегін. Жақсылық дегеніміз даналық пен білім. Табиғат көп көріп, көп тыңдау үшін екі көз, екі құлақ берді. Ал аз сөйлеу үшін бір ғана ауыз берді. Арманым азайған сайын Құдайға жақындай түсемін. Достарыңның жүрегін құр қошеметпен емес, көңілден шыққан шынайы сөздермен жаулап ал. Талқыға салған кезде ғана ақиқаттың беті ашылады. Абыройсыздықпен өмір сүргенше, батылдықпен өлген артық. Өлімді білмей тұрып, одан қорқу қисынсыз сияқты. Ештеңеге қарамастан үйлен. Жақсы әйел түссе, бақытты боласың. Жаман әйел түссе, ойшыл боласың. Ізгілік пен игілік жоқ жерде, әсемдікте жоқ. Өз шаруаларыңды өзгемен ақылдасу үшін, алдымен оның өзінің шаруаларымен қалай айналысып жатқанын қара. Әлемді өзгертпес бұрын, өзіңді өзгерт. Ашулы адам ешқандай пайдасыз басқаларды сәбірлейді. Өмірлік тәжірибесі аз адамның айтқан сөзі аса сенімнен шыға бермейді. Мейлі маған еліктеп айтса да. Адамдарды таныған сайын өзімнің итімді қатты қадірлеймін. Тек бір ғана жақсылық бар, ол білім. Тек бір ғана жамандық бар, ол надандық. Әр бір адам күн сияқты, тек оған жарқырауға мүмкіндік беру керек. Астың тұздығы аштық. Асқа ең жақсы дәмдеуіш аш қарын. Сөз сүйектен өтпесе, таяқта көмектеспейді. Қалаған адам амал табады, қаламаған себеп табады. Ақшасы жоқ адам кедей емес, арманы жоқ адам кедей. Ең кедей адам үйі жанұясы. Ақшасы жоқ адам емес, арманы жоқ адам.